Біз мал табу деген ойын ойнаймыз. Мал табу деген білесіңдер ме? Не ол, не мағына? Кім айтып береді мал табудың мағынасын? Не ол, қандай мағынасы бар мал табудың? Кім біледі? Мал табу деген ол деген, қараңдар, бұрын біздің қазақ аталарымыз мал табу деп нені айтқан? Ол деген мал табамыз, үйге дүние алып келеміз, үй саламыз. Соны бұрын ақша жоқ кезде мал табу деп атайтын. Сондай қызық. Соны біліп қойыңдар. Біз енді бүгін мал табу деп өздерімізге мал табамыз. Енді қараңдар, біз қазір кішкентай мынандай аппақ қағаздарды жан жаққа тығып тастаймыз. Түсіндіңдер ме? Тығып тастаймыз. Содан кейін сендер келесіңдер, соны не істейміз? Тауып аламыз. Вот тапқан адам ол приз алады. Келістік қой? Иә. Өткен жолы ойнадық. Сендер ойнаған балаларға, сендерге ұнады ма? Иә. Онда сендер қазір бір 5 минутқа мына жаққа жүгіресіңдер, ана жаққа барасыңдар, тығылып тұрасыңдар. Мен сендерді где-то бір 3-4 минуттан кейін шақырам. Біз тығып болғаннан кейін, ал балалар келіңдер дегенде жүгіріп келесіңдер. Келістік па? Иә. Ал давайте онда. Ал кеттік онда. Иә, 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 бара қойыңдар, бара қойыңдар. Тез, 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 тез. Так, тұра қаламыз, тұра қаламыз, тұра қаламыз, тұра қаламыз. Жаңа жерге бәріміз тұрамыз, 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 тұрамыз. Жүгіреміз, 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 тұрамыз, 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 тұрамыз. Бәріміз давай тұра қаламыз. Ой, молодцы, давай. Ай, жарайсыңдар. Давай, тұра қалыңдар. Так. Ал, балақайлар. Біз қазір, міне, өткен жолы ойнаған балалар біледі. Қазір енді жаңадан бізге қосылып жатқан балаларға айтамыз. Біз кішкентай қағаз тығып қойдық. Аппақ қағаздар. Әр қағазда өзінің әрібі бар. Сол әріпті сол қағазбен сендер тауып келесіңдер. Өздерің байқаңдар, қатты жүгірмеңдер, құлап қалмаңдар, бір жерлеріңді жарақаттанып алмаңдар. Иә, потом жылауға болмайды, дұрыс. Дұрыс, иә. Вот тікен, ана тікенектерге, темірдің астына оларға кірмеңдер, жарай ма? Ал, іздейміз. 1, 2, 3, ал кеттік, іздейміз. Кеттік. Іздейміз, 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 іздейміз. Почему? Да? Вот, давай, ты попробуй, поищи. Не знаю. А я тебе, знаешь, что скажу? Али. Здесь, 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 Али, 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 здесь, здесь, здесь. Давай, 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 іздейміз, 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 іздейміз. Бұл точка, молодец. Дастан, міне, Дастан тапты. Іздейміз, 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 іздейміз. Көмектес, иә. Али, давай іздейміз, іздейміз. Ана жерде тығылып, давай, табамыз, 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 табамыз. Ал, давайте. О, байқаңдар, байқаңдар. Аспаңдар, құламаңдар. Табамыз, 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 табамыз. Бір-бірлеріңе көмектесіңдер. Марлен, молодец, Марлен тапты, Марлен тапты. Так, бір-бірлеріңе көмектесіңдер. Так, Алиға көмектесіңдер. Так, қағаздарыңды ұстап жүріңдер. Бір-бірлеріңе көмектесіңдер. Так, кім таппады әлі? Сен таппадың ба? Молодец, молодец, молодец. Так, табыңдар енді. Достарыңа көмектесіңдер, достарыңа. Міне, молодец, Али. Қазір. Так. Аконай, таптың ба сен? Молодец. Так, кім таппады енді? Так, табыңдар, табың. Давайте барлықтарың бір-бірімізге көмектесейік, ә? Біз бәріміз бір-бірімізге доспыз ғой. Аха. Да, сломалась. Давай. Ал достар бір-біріне көмектесу керек, бір-біріне қол ұшын созу керек. Ал давай көмектесеміз. Али, давай, помогай тоже друзьям, помогай. Помогай искать. Таптыңдар ма? Так, кім қалды енді? Т, молодец. Так. Заметь, кеттің ба? Дұрыс, молодец. Так. Так, так, достарыңа көмектесіңдер. Көмектесіңдер, көмектесіңдер. Таптыңдар ма? Так, барлықтарың таптыңдар ма? Ай, молодцы. Ал, давай тұра қаламыз. Келе ғой. Балалар, тұрыңдар. Жаңа, давай өз орындарыңа тұрыңдар. Ал, өз орындарыңа тұрамыз. Ал, давай тұрамыз. Кішкене арақ, арақ. Жаңа өз орын, мынау орындарың ба? Давай өз орынға, орнымызға тұрамыз. Тұрамыз, тұрамыз. Тұрамыз, тұрамыз. Давай кішкене қысылып, қысылып, қысылып тұрамыз. Жақындаңдар, жақында, жақында, жақындаңдар, жақындаңдар. Так, жақындаймыз. Қазір енді біз тағы да жақындаймыз. Али, жақындай ғой. Мал табу, иә? Мал табу ойын ойнадық. Әрқайсың өздеріңнің әріптеріңді тауып алдыңдар. Дұрыс па? Так. Ал енді мен сендерге қазір осы өздерің тапқан кішкентай қағаздарыңның үлкен әріптерін беремін. Мал табуды іздегенде сендер, іздеген кезде мал табу. Мал деген қай жерде жайылады? Жайылымда. Қорада, қорадан тамақ жейді, иә? Ана ақырдан жейді, иә? Мына бақтың ішінен шөп жейді. Дұрыс, сендер сол жақтардан барып іздедіңдер. Дұрыс қой? Дұрыс, молодцы. Вот. Ал енді балақайлар. Так, мынандай точка кімде бар? Келе ғой. Міне, дұрыс. Ұстай ғой. Так, әкел. Мынаны. М деген, М кімде бар? М кімде? Міне. Әкел, андағы қағазын. Так. А кімде бар? Ой, молодец, Аконай. Өзің, сен өзіңнің әріңді тауып алыпсың ғой, е? Әкел енді кішкентай қағазыңды маған бере ғой. Л кімде бар? Келе ғой. Л. Так, Т кімде бар? Келе ғой. Т кімде бар? Так, А кімде бар? Келе ғой. Ой, Марлен, молодец. Анда, Марлен, кішкентай қағазын маған бере ғой. Так. Б кімде бар? Келе ғой. Дұрыс. Так, У кімде бар? Кел. У кімде бар? Так. Ал енді мынандай З кімде бар? Келе ғой. Так. К кімде бар? Так, К. О, Али, келе ғой. Али. Міне. Так, міне мынау, мынау саған. Ал енді маған былай қарай көрсетіңдерші тұрып. Так. О, былай қарай әріптерін көрсетіңдер. Аха, кішкене Али жақынырақ. Али жақынырақ тұр. Жоқ, мына балаларға жақынырақ тұр. Балаларға жақынырақ тұр. Аха. Вот. Енді оқимыз. Қалай болды екен? Л, М, З, А, В, точка, Ту, А. Ол қандай сөзге ұқсайды? Мен деген түсінбеймін. Біз қандай сөз жасауымыз керек қазір? Мал табу KZ. Мал табу KZ жасауымыз керек. Ал енді екінші ойын. Сендер мал табу KZ деп жазып шығыңдар. Мына жақтан бастаймыз. Ал қалай болады екен? Ал давай тез, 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 тез. Мал табу KZ деп жазамыз, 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 жазамыз. Ал жазамыз, жазамыз, тез, тез, тез жазамыз. Так, барлықтарың әріпті білесіңдер ғой. Так, тез, тез, тез жазамыз, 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 жазамыз. Точка. Аха. Ал енді былай ұстап тұрамыз, ұстап тұрамыз, ұстап тұрамыз. Так. Абылай, сенің әрібің қандай болды сонда? А, вот, солай ұстап тұрамыз. Так. Біз қандай сөз жаздық? Мал табу. Ал қаттырақ айтамыз. Мал табу KZ. Ай, молодцы. Сендерге көп-көп рахмет. Ойын ұнады ма сендерге? Я. Тағы да ойнаймыз ба? Я. Осы жақын арада тағы да бір ойын болады. Бұдан да өте қызықты ойын болады. Соған бәріміз келіп қатысамыз. Рахмет, мал табу KZ. Мал табу kz-іне кіріңіздер. Жүктеп алыңыздар Мал табу kz-дің сайтын өздеріңіздің телефондарыңызға. Бұл өте қызықты, өте пайдалы сайт болады. Бұл Мал табу kz-ті мал сатып алу, мал сату, азық сатып алу, азықты сату, тағы да басқа да көп-көп қызықты нәрселер бар. Мал табу kz-іне кіріңіздер, Мал табу kz-іне шақырамыз сіздерді. Сіздерге көп-көп рахмет. Ал енді, балақайлар, барып дастарханға барамыз. И мен сендерге кішкентай Мал табу kz-тің атынан кішкентай сыйлығым бар. Соны сендерге ұсынуға рұқсат етіңдер. Рахмет. Ал баққа қарай жүреміз. Жүріңіздер, кеттік. Ал, балалар, бүгін біз өте жақсы ойын ойнадық. Иә? Сендерге бәріне ұнады ғой? Иә. Аха, жақсы. Енді осы ойынды сендерге сыйлап отырған Мал табу kz сайты. Мал табу kz сайтынан сендерге мынандай дәмді сок және мынандай Барни печеньесі сендерге сыйланады. Және де осы каникул кезінде сендерге кішкентай сыйлық бар тағы да Мал табу kz-тен. Өздерің барып мороженое сатып алсаңдар болады және шырын сатып алсаңдар болады. Сендерге барлықтарыңа көп-көп рахмет. Міне, ал мына сыйлықтарыңды ала қойыңдар. Ала қой, ала қой, Жаңылсын, ала қой, Акунай, ала қой. Так, Дастан, так, Макен, так, мынау бар, Али, Али. Вот, бәріңізге көп көп рахмет. Астарыңыз дәмді болсын, каникулдарыңыз жақсылап өтсін, иә. Рахмет сіздерге. Ал.